Қалайсыздар, достар? Қалдарыңыз қалай? Бүгін тауықтарға шығып келе жатырмын. Көптен бері келмегенмін. Сосын күшті, күшті мына жақта ана қой, қозылардың дауыстары шығып жатыр. Біздің қазір қойлар ол қырда, бізге қазір екі қытай қозылар бар. Екі қозы сатып алған қандай не? Иә. Мамалары жоқ қозыны Иә, сатып алған, жетім кішкентай қозылар. Жетім қозыны сатып алған. Иә. Қазір көрейік, мен ол қозыларды мен де көрген жоқпын. Аяғына жабысады, айтпайын, әжеге күнде сүт береді ғой. Иә. Барып аяғына деп жабысып тұрып алады, Мә. жүргізбейді әжені. Тауықтарымға, мен тауықтарым сағынып қалдым, бірінші тауықтарыма барамын. Бізде енді күн деген жылы болғанмен андай не, ауа райы енді Алматының ауа райына жетпейді ғой енді. Шаң топырағымен біздің ауыл өзіміз сондай ғой енді. Қазір келеміз, тауықтарымызға барайын. Ей, не бақылдап кетті мынау? Тауыққа бірінші барайын деп едім мен. Жаба тұрсайшы. Білесің ба? Міне. А, бісміллә, бісміллә. Маған келді, ал. Ей, қалдарың қалай? Қалдарың қалай? Кішкене өскен. Мыналар өскен түрі де өскен өзі да. Қайсы, қайсы? Мә, мә, екеуі бір бірдей екен, а? Иә. Екеуі біреудік ма екен? Бір анадан шыққан нәрсе ме екен? Иә, екеуі егіз, екеуі де бала. Мә, Әжені кетті іздеп ары қарай, әжесін іздеп бара жатыр, ал, әжені іздеп бара жатыр. Мен жем беремін ғой, жүріңдер ал. Жүкі, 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 жүкі. Тауықтардың бәрі мына жақта жүр, маған келмейді. Тауықтарым, ципа, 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 цип, жүр, жүр, жүр. Жұмыртқа қалай беріп жатыр екен? Келсін, мыналардың бәрі жүгіріп келе жатыр, әне. Кімге? Неге? Апырмеға. Мә, неге? Сұрады. Соған беріп жібердік. А, Қанша жұмыртқалар бар? Ципа, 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 цип. Ал кел. Жұмыртқа қалай беріп жүр? Нормально. Жақсы беріп жүр ма? Так, ыдысың бар ма? Жұмыртқа жинап алайық. Үш, алты. Үш, үш, алты жұмыртқа жатыр. Мына жақта да жата ма? Иә, мына жерде жоқ. Так, жоқ. Мына жақта бар ма? Бісміллә. Жеті. Мына жерде бар ма? Сегіз, мына жерде бір тауық жатыр. Қазір. Так, бір тауық жатыр, бір жұмыртқа жатыр. Сегіз жұмыртқа. Мына жақта біреу ма? Иә, мына жерде біреу жатыр. Мына жерде бір Ой, жұмыртқа тоғыз жатыр. Жұмыртқа не? Алты, жеті, сегіз. А, жоқ. Сегізде? А, туып жатыр ма екен? Құдай білсін. Олар түс қайта туып жүр ма әлі сол? Иә, туады. А, Кешке 5-ке дейін туады мына. Сосын қоя ма? 5-тен бастап уже қояды. 5-тен кейін жинаймыз ба біратала? Қазір ыдыс алып Екіде. Келіп біратала. А, қалдарың қалай, жақсысыңдар ма? 2-де туып бастайды, Иә. 5-ке дейін туады. Иә, не жаңалықтарың бар? Мен жоқта не істедіңдер? Не жаңалық айтасыңдар? Айтыңдаршы ал. Ал жем берші ал, Інжу. А, күтіп тұр ғой, жем қашан береді екен деп. Көп сөйлей берме, жем бер деп жатыр ғой. Қазір береміз жемді. Ципа, ципа, цип. Ципа, ципа, цип. Цип, цип, цип. Қазір береміз, қазір береміз, қазір береміз. Құттай тұра тұрыңдар. Қазір жем беремін. Мә, мә, әңгіме айтыңдар, кел менің қасыма келіп. Ципа, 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 цип. Кел, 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 кел. Цип, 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 цип. Мә, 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 мә. Мә, мә, мә. Мә, мә, мә. Келатыр ма? Әй, ана қозыларды шақыршы, қозыларды да. Келсін. Олар есік алдына кетіп қалды. Олардың жемдері қайда? Оларға кебек береді, кебек. Араластырып суға. А, қайда ол? Қойға бердік қой, Иә. қой алып береді. Жей ма, жей ала ма? Иә, жей алады. Мыналар жұмыртқаны неге азайтып жіберген? Ана үшеуі кетіп қалды. Ей! А, содан ба екен? Ей, бере бершеші. Шашып бересің ба, анаған салмайсың ба? Ципа, ципа, цип, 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 цип. Ципа, ципа, цип, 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 цип. Қарындарың ашты ма? Мыналардың да жемі бітіпті ғой. Мә, жем бітіп қалып па? Ципа, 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 цип, цип, цип. Жерге шашамыз. Осы Мынау жем. Нешеу болып қалды енді бұлар? Так, Нешеу? 20 ол. 20-ның үшеуі кетті. 17 болып қалды ма? Иә. 17-нің екеуі, а, біреуі не ғой да? Біреуі әтеш қой да? Екі әтеш. А, екеуі ма әтеш? Иә. А, онда 15 тауық, екі әтеш. Иә. Иә, иә. Қозыларға да береміз ба? Қозылар да осындай жейді. Жей ма? Иә. Бұлар ана, Әтешті ана кезде, ана неде қой, қой, ана үлкен қозылар жаға басып тауықпен бірге жейтін еді. Иә, Енді жоқ, бұлар өздері жеп жүр рахаттанып. Ана құттай қозылар келмейді бұған да пока. Жағаласпай ма? Қасында жүреді, бірақ мыналар жей береді, оларға қарамайды. А, жей бере ма? Жоқ, қап қатты аналар ұқсап жағаласпайды да. Жоқ. Тек іскеп іскеп жүреді, ана жақтарға аралай сөйтіп жүреді. Ойбай. Вообще, вообще, зияны жоқ мыналарға. Келмейді, тиіспейді. Тиіспейді ғой, олар құттай ғой әлі. Ертең өскесін тиіспеші. Иә, күшті күн, жылынып, рахаттанып жүр ғой енді бәрі. Қасына қарап тұрмасақ, мына ағаш еш, мынаны жегізбейді. Қайсыған, қызылға ма? Иә. М. Мына қуып жіберейін деп едім. Иә, ал тамақтарыңды жеңдер, ас болсын. Біздер ана жаққа барып, ана қойды қарайық, не, қозыны қарайық, қозыны. Қозыларға жем береміз бе? Қозыға жем берейік па, білмеймін, әже берген шығар, может, жем. Жоқ. Берген жоқ. Берген жоқ па? Кешке бір береді ғой. Солай ма? Кешке берейік онда біратала. Жоқ, осындай уақытта береді екен. Сіздерде де андай кішкентай, андай мана жетім қозы бағып көрдіңіздер ма? Оларға не беріп жатсыздар жетім қозыға? Бізде алдында деген андай соскамен сүт беріпті жетім қозыға да, соскамен. А, береміз ба кешке? А, иә, онда кешке деген сіздерге тағы да видео түсіретін боламын. Құттай қозыларға, жетім қозыларға мына не сүт береміз соскамен. Келатыр ма? Барайық. Қайсы, қайсы? А, келіңдер, келіңдер, келіңдер. Не айтасыңдар? Қарындарың ашты ма? Тістері бар ма? Е, кіргізіп қойшы, нетіп көтер. Совсем қандай екен? Жүреді ғой, мама. Ештеңе етпей ма? Жоқ, болсын. Ішінде жүреді, ананы ашып қоямыз, ішіне барып. Е, ана талдар. Талдарды жемей ма? Жеп қоймай ма? Жоқ. Тістейді, тістейді, жемейді. Ал, еш тістеп жеп қоймасын. Иә. Қайсы, қайсы, сипатасың ба? Сипатасың ба? Сипатады екен ғой уже. А? Бересің ба? Ал, бере ғой. Иә, қазір апатай береді сендерге. Ой, Қазір апатай жем береді, иә. жемейді. Құттай күте тұр, қарны ашқан екен ғой өзінің. Қарны ашқан екен ғой. Иә, қазір береді, қазір береді. Ей, менің телефонымды шықмашы. Телефонымды ішкейсің ба? Иә, қазір береді. Қарындары ашқан ғой бұның. Соскасы қайда, соскасы? Соскасы? Иә. Үйде? Екеуі бір соскамен еме ма? Жоқ, екі соска. А, А, өзінде жейді, су араластырып берейін де. Ал, бере ғой. Не де, былай жеймін. Мә, мә. Жей ма, не ондайда? Білмеймін. Иә, жейді. Жемейтін сияқты түрлері. Қолына берсең жейсің бе? Қолың тісе болмасын. Мама, айтпа, мен күн күнде Аха. жеп. Құдай ау, құдай ау, түрін түрін. Менің күшігім сияқты екен. Баяғыда, баяғыда менің күшігім сондай болып еді. Құдай, қандай болып. Әжеме Иә. ерегесіп, мыналар жемейді арасында. А, бер, жерге жайлап қоя ғой, жесін. Жейтін. Жауып таста ана ненің есігін. Шкафтың, холодильниктің есігін. Иә. Жемесе қой, артынан кешке қарай жер. Қабат нелер жеп жүреді? А? Қабат жеп жүреді? Нелер? Тауықтар ма? Иә. Не болды? Бітіп кетті. Не бітіп кетті? Қыртқа болып бітіп кетті ма? Е, не таласып жатсыңдар? А? Мама, міне. А? А? Міне, көтеріп берейін. Қайсы? Күшті да. Жеп жеңіл ма? Иә. Е, қойшы, үстімді бүлдірерсің. Маған келіп мені иіскеп жатыр ғой. Қой, кеттік, ал, бар, жүріңдер сендер де. Мына маңырай береді ғой құрсын. Жауып кетейік есіктерін, а? Мына ішінде бола берсін ба? Иә. Андай андай жей. Білмеймін тіпті. Жемдер де аз тұр да. Ештеңе етпейтін шығар. Аналардың да ана жерде витаминдер бар, соның да арасында. Мә, айтпақшы, маған витамин бер деді ғой. Шашшы витаминді. Шашайын ба? Иә. Витамин береміз бұларға, айтпақшы. Қайда витамині? Міне, міне, шүйлікте тұр. Ей, ол да емес. Басқа витамин емес па? Ананың ішіндегі витамин емес па? Осыны да береді, ана ішінде тағы витамин бар. Витамин бер деді, соған қарағанда ананың өзі и так та жейді ғой тұрса. Соның ішіндегі витаминін алып берші. Жерімде жоқ. А, мынау ғой. Бар болу керек. Мынау ғой. Иә. Витамин ғой. Ал, жеңдер, жеңдер. Туғызатын витамин. Туғызатын витамин жеңдер. Сосын көп қылып шығарыңдар дейсің. Витамин, витамин. Витаминнің қазақшасы не зат? Дәрілер дейсің. Маған тағы ұрсады ғой менің көрермендерім, достарым. Қазақшасы. Қазақша сөйле, қазақша сөйле деп. Не витамин деп айтасың деп. Сөйтіп айтамын. Иә. Кеттік, кешке қарай келерміз. Ал, достар, бізбен бірге болыңыздар, бізге лайк, комментарий ұмытып кетпеңіздер, пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Мен уже атаның қасында жүріп, бәрін үйреніп алдым. Мен қызым бәрін үйреніп алған: тауыққа, қозыға, қойларға не беретін, не жем беретін, бәрін үйреніп алған ғой. Мә, арой қызым келатыр. Мынау біздер уже болып жатырық, видеосъемка түсіріп. Давайте, достар, пока.